Тұрғызстан қаласында тәртіп сақшылары жанып жатқан үйден үш адамды алып шықты. Оқиға таңғы сағат 6-да тіркелді. Кезекшіліктегі Бағлан Жүнісов пен Жұмағали Аляқбаров өртеніп жатқан байқайды. Полицейлер жедел үйге кіріп, түпкі бөлмеде көк түтінге тұншығып жатқан әйел мен оның екі баласын қауіпсіз жерге шығарды. Артынша өрт сөндірушілер де жетіп, қызыл жалын сөндірілді. Тілсіз жау электр сымдарының тұйықталуынан шыққан анықталды. Сол арада тез қимылдап, қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, үйдегі баласы мен анасын сыртқа дереу алып шықтық. Қазіргі таңда келіншектің жағдайы бір қалыпты, бала шағасы өзімен бірге. Біздің қызмет халыққа қызмет көрсету.